Сәлем, сіздермен Vertex. Бүгін ағылшын тіліндегі ең маңызды үш шақ туралы айтатын боламыз. Олар бізде present simple, past simple, future simple. Present simple бізде осы шақ. Оны қай кезде қолданыламыз? Жалпы немесе қайталанатын іс-әрекеттерді сипаттаған кезде біз осы present simple'ды қолданатын боламыз. Мысалы, I play tennis every day. Мен күнде теннис ойнаймын, яғни менің іс-әрекетім күнде қайталанып жатыр. Келесі бізде past simple. Past simple өткен шақта аяқталған іс-әрекетті сипаттаған кезде осы өткен шақ past simple'ды қолданамыз. Мысалы, I played tennis yesterday. Мен кеше теннис ойнадым. Яғни менің іс-әрекетім кеше аяқталып қойды. Келесі бізде future simple. Future simple ол келер шақ. Яғни іс-әрекет болашақта болатын іс-әрекеттерді сипаттаған кезде қолданамыз. Мысалы, I will play tennis tomorrow. Мен ертең теннис ойнаймын. Яғни менің іс-әрекетім болашақта болады. Present simple бізде қалай жасалынады? Present simple бізде негізгі етістік арқылы жасалынады. Бірақ he, she, it болған кезде осы негізгі етістікке s жалғауын жалғау арқылы жасалынады. Мысалы, he plays tennis every day. Бұл жердегі негізгі етістік бізде play, ойнау. Осыған s жалғауын жалғаймыз. Өйткені есімдік бізде he болып тұр. Келесі, past simple. Past simple бізге дұрыс етістікке, яғни негізгі етістік дұрыс болса, оған ed жалғауын жалғау арқылы жасаймыз. Немесе бұрыс болса, онда етістіктің екінші жағын қолданамыз. Future simple. Future simple бізде келер шақ, ол негізгі етістікке, яғни play-ға біз көмекші will етістігін қолдану арқылы жасаймыз. I will play tennis tomorrow. Мен ертең теннис ойнаймын. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сіздерге пайдалы болды деген үміттемін. Келесі кездескенше.